Көптеген адамдардың мен іспетті жаңа келісімнің тарихи тұрғыдан дұрыс әрі сенімді екеніне көздері жеткен. Осындай тұжырымға олар сырттай растайтын куәліктерді тексеру арқылы келді. Оның барысында бұл басқа да құжаттарға, тек қана жаңа өсиет емес, бірақ жалпы кез келген тарихи кітапқа да қатысты. Мынадай сұрақ пайда болады: құжаттан тыс оған қатысы жоқ басқа құжаттағы егжей-тегжейлер, адамдар, оқиғалар жайындағы деректерді растайтын дәлелдемелер бар ма? Менің таңырқайтыным, жаңа өсиетте айтылатын адамдар, әйгілі тұлғалар, лауазымды қызметкерлер, киелі кітаптан тыс мәсіхшілікке қатысы жоқ авторлармен ескеріледі. Мысалға, тыңдаңыз: Иса, Жақып, шомылдырушы Жақия, Цезарь, Август, Пилат, бас діни қызметкер Қаяфа, Квирини, ұлы Ирод, Ирод Архилай, Ирод Филипп. Әрі қарай жалғастыра беруге болады. Иродияның қызы Саломея, бас діни қызметкер Анания, Галилеялық Иуда, Галлион, Тиберий Цезарь, Тиран, Лисания, Аравия патшасы Арета, Гамалил. Ерлер мен әйелдер, мен осындай 32 кейіпкерді санай алдым. Олар мәсіхші емес, киелі кітапқа қатысы жоқ авторлармен айтылады. Бұлар киелі кітапта айтылған адамдардың шынымен болғандығын растайды. Кез келген әдеби тарихтық құжаттар үшін бұл тамаша нәтиже. Міне осы себептен мен жаңа келісімнің егжей-тегжейіне сенім арталамын деген тұжырымға келдім. Олар мүлтіксіз дәлшілік. Әсіресе Исаның істері мен сөздеріне қатысты.